Армысыздар қадірменді көрермен. Ежелгі тарихқа тереңірек үңілетін болсақ, біздің заманымыздан бұрынғы 4-3 ғасырларда Азияда өмір сүрген Шумер мемлекетінің жазбаларында патша өз қызмет үшін сыйақы талап еткен соттар мен шенеуніктердің осы заң бұзушылығын тыюға қарсы әрекет жасаған екен. Яғни адамзат баласы сонау ерте заманнан бері осы жемқорлықпен күресіп келеді. Ал біз осы дерттен қалай арыламыз? Бұл Жетісу адалдық алаңы арнайы жобасы. Бүгін біздің студиямыздың қонағы Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Алматы облысы бойынша департаменті жанынан құрылған ақпараттық үгіт-насихат штабының төрағасы Серік Мұханов мырза. Серік Мейірханұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді мынау хабарымызды бекер сонау тарихқа көз жүгіртіп бір мәліметтерді бекер келтіріп жатқам жоқ. Расымен де бұл жемқорлық бізге дейін болған, тіпті бізден кейін де болуы мүмкін. Сіздің ойыңызша адамдар, мемлекеттік қызметкерлер болсын, осы жемқорлыққа не үшін барады? Қандай себептер болуы мүмкін деп ойлайсыз? Енді өзің айтқандай, бізден кейін де болады дегеніне қарағанда, ол шынында да болады. Себебі адам баласы пенде болғаннан кейін өзінікіменен өзгенікін, не болмаса менікіменен мемлекеттікін шатастырып алатындар өкінішке орай әлі бар. Сол үшін де мынау осы іс-әрекетті жасалып жатыр. Ұрпағымыздың келешегі адал, таза болсын деген әрекетпенен біз осындай шаруаға бел байлап кірісуге тәуекелдедік. Бұл енді әркім өзінің мемлекетінде өзінің қоғамына тиісті үлесін қоспаса, мен бұны кім жояды? Біз жоймасақ, біз деп отырғаным мынау сыбайлас жемқорлықты жай естуден ғана білген емес, соның қайдан пайда болатын, не үшін барып жатқан, түптігейлінен біліп, соны елге бұлай болмайды. Бұл біздің ата кәсібіміз, дәстүрімізде болмаған дүние екенін айтуымыз керек. Сол үшін де осы штаб құрылып отыр. Біз Жетісу жұртшылығы, ары баратын болсақ, бүткіл мемлекетіміз осымен жұмыла күреспесек, бұндай індеттен құтылу оңай емес. Мен солай ойлаймын. Енді расымен де жаңағы тағы да тарихқа көз жүгірсек, тіпті үлкен жаңағы кезіндегі мынау Рим империясы болсын, Византия болсын, жалпы тарихта айтылатын сол олардың жаңағы жер бетінен жойылып кетуіне бірнеше себеп бар ғой, соның ішінде жемқорлықта бар екен дейдіміз. Енді сондықтан бұл біздің мемлекетіміз үшін, енді мемлекетіміздің үлкен жауы ғой бұл жемқорлық деген. Өзіңіз айтып отырған, өзіңіз төрағалық ететін үгіт-насихат штабының да мақсаты соны халыққа түсіндіріп жеткізу екен. Енді осы штабтың жұмысы жайлы тереңірек айтсақ, бұл штабтың мақсатын түсіндік, құрамы қандай, нақты қандай жұмыспен айналысасыздар? Енді республикамызда атаулы штаб құрылып, елменен, халықпенен осындай жұмыс жүргізу керек болғаннан кейін әр облыста да құрылу керек деп өткен жылдың аяғында сол штабтың басшылары, мүшелері келіп біздің облыста да біздің департаменттің басшыларыменен ақылдаса келе сол штабты құруды ұйғарып, мені шақырып, сіз болсаңыз қалай болады, көргеніңіз бар, білгеніңіз бар, тәжірибеңіз бар дегеннен кейін мен де осындай індетпенен қай бір азамат болса да күресуге міндетті деп ойлаймын. Сондықтан да мен келісімді беріп, міне азды көпті 6-7 ай болды қызмет жасап жатырмыз. Онда біздің штабтың негізгі міндеті Жетісу халқының ішінде, оның ішінде оқушылар болсын, студенттер болсын, жалпы жастар, мынау мемлекеттік қызметкерлер, басқа да жалпы халықпенен
osu indet tudar әңгіме дидар құрып, бұның қалай жоямыз, оған қандай әрекет жасаймыз деген ойменен құрылған болатын. Біздің штабтың негізгі жоспары Бұхара халқына үгіт насихат түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Осы жақын деп, осы аз мерзімнің ішінде 80-ге жуық карантин кезінің өзінде біз іс-шара өткіздік. Сондағы негізгі мақсатымыз түсіндірейік. Әркім өзінен бастау керек. Мемлекет мүшесі ретінде, әйтпесе әркім өзінің отбасындағы, отбасы мүшесі ретінде, жанұясында, жақынның арасында осы әңгімені жүргізбесек, бұл жеке департаменттің, немесе агенттіктің тікелей істеп жатқан жұмысыменен бола қоймайды деп ойлаймын, себебі ол жеткіліксіз. Халықпенен жұмыс жасау халықтың арасынан шыққан сенімді адамдармен құрылған адамдардан болса, мен ойлаймын, нәтижесі болатын шығар деп. Енді Серік Мейірханұлы, өзіңіз айттыңыз жаңағы, қалай алдын аламыз, не істейміз деп, халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз деп. Енді қазір біздің студиямызда пайдаланып, сол өздеріңіздің үгіт насихаттан да келдіріп кетсеңіз, яғни расымен де. Енді ол қалай, бір минут аға, мына камера өшіп жанды қазір, бір минут аға, сұрағым қойып жүрейін. Расымен де аға, қалай алдын аламыз, қалай жоямыз? Осы жұмысты жүргізу үшін мен департамент басшыларымен ақылдасып отырып, біздің ойымыз штабтың мүшелерін тиісті адамдардан, сенімді адамдардан, тәжірибесі бар, беделі бар, топ алдына шығып, ел алдына шығып сөйлей алатын адамдардан құрайық деп, қазір біздің мынау ардагерлер арасынан, жетекші мемлекет басшыларынан, жастардың арасынан, бүткіл жастарымызды Жетісудағы тәрбиелеп, білім беріп отырған білім ордасы Жетісу университетінен, қоғамдық ұйымдардан құрадықта ең бірінші алдыға қойғанымыз, біз сол халықпенен көп араласатын қай мекемелер, қай жақтан бастаймыз деп, біз мынау білім саласынан бастадық. Мына осы коронавирусқа дейін біз 5-6 департамент басшыларымен бірігіп отырып, 5-6 ауданда болдық. 300-ден, 500-ден білім саласының қызметкерлерін, мынау мемлекеттік ұйымдардың қызметкерлерін, медицина саласының жастарды жинап, сонда осы әңгімені ортаға салдық. Бұл мемлекет біздікі болса, егер оның намысын біз ойлап, оның келешегін біз ойлайтын болсақ, неге әргім өзінен бастап, әргім жанұясынан, отбасынан бастап, болып жатқан оқиғаны айтып, бұның қандай зияны бар екен түсіндірсек, сонда ғана біз келешекте осыдан үміт күтеміз деген сияқты. Арамызда өкініш көрі болған себептерді, кім арамыздан бүгін алшақтап қалды, кім темір торашаның ар жағына түсіп қалды, ол не үшін түсті деген кішкентай бір документальный кино көрініс жасап алдық та, соны көрсетіп отырып, үрей шақырған емес, мына санасына қалай тиеміз, жүрегіне қалай жетеді деген ойменен көрсеттік. Мұны кеше ғана арамызда жүрген азаматтар, немесе азаматшалар, жап жас келешегі зор адамдардың бүгін қайда болып жатқан, ол не үшін болды? Кішкентай ғана ныспыны тимай, тауба, немесе мынау қанағат деген болады, соны ұмытып, жеңіл жолмен табыс таба қоямын деп, ал енді ол табыстың желкеден шығып, әрі қанша одан 10 есе шығын болатын, ойланбай жатқанын еске алса, сонда ол жаққа, дәл сонда іске бармай ма деген осы жұмыстар жүргіздік. Расында да нәтиже болатынында көзіміз жеткені, сол біз департаменттің басшыларының жағы талқылауынан кейін, біздің айтқаннан кейін арадан шығып сөйлегенде шынында да айтты. Мынау керек екен. Мұны шынында да әркім өзінің жанұясынан, жақынынан бастау керек екен деген.
Соған біз қуана-қуана қазір мына немізді кеңейтіп отырмыз. Жоспарымызды. Енді қазірше мына коронавирусқа байланысты біз штаб құруды, аудан-ауданда да осындай штаб құрсақ, ол жерде де беделді адамдар бар. Олар ол жерде де елге сөз өтетін азамат, азаматшылар, жастар бар екен, ол хақ қой. Солардан штаб құрып, ол жерде де солай жұмыс жасасақ, нәтижесі болатында біз қазір дәл бүгінгі күні сеніміміз мол. Себебі үрейден көрі санаменен жүрекке жетіп айтқаннан бір нәтиже шығатында көзіміз жетті. Енді мына карантин қалай дегенмен де аздап жұмыстарыңызға кішкене тежеу болып тұрған сияқты, иә? Әрине. Дегенмен мынау қазір жаңа технологияларды қолданып, мынау онлайн байланысқа шығып, ондай да түрлерін қолданып жатқан шығарсыз. Иә, иә, осы коронавирус кезінде біз онлайн режимде департаменттің жанындағы мүмкіншілікті пайдаланып, Нұр Отандағы кейбір мүмкіншілікті пайдаланып, бұқаралық ақпарат құралдары газетке шығып, біраз шаралар өткіздік. Ол жерде де айтатынымыз сол, қалай да болса сіз боп, біз боп, немесе халық болып осы індетпен күресуіміз керек. Оған бәлендей бір сияқы немесе сыбаға беріледі деп айта алмаймыз. Ол келешегін ойлаған әрбір біздің мемлекеттің мүшесіне, әрбір өзінің отбасы иелеріне немесе мүшелеріне осы керек екенін түсіндіріп жатырмыз. 80-ге жуық шара өткіздік. Әрбір штаб мүшелері жеке-жеке бұқаралық ақпарат құралдары арқылы, оның ішінде газет, мына теледидар арқылы жаңағы департамент қасындағы мүмкіншіліктерді пайдаланып біраз түсініктеме жұмыстар жүргіздік. Енді ол республика бойынша сондай жүріліп жатыр. Айына бір рет республиканың өзінің онлайн режимде қорытындылау жиыны болады. Сол кездерде қорытындымызды айтып, есебімізді беріп, елдер басқа өлкедегі азаматтар қандай жұмыс жүргізіп жатыр, сонымен тәжірибе алмаса отырып жұмысымызды жүргіздік, тоқтатқан жоқпыз. Егер де Құдай аңлап мынау коронавирустан аман есен шығатын болсақ, онда бұрынғыдай халықпен кездесу, әрбір жаңағы мекеме ұйымы болсын, қоғамдық ұйым болсын, содармен кездесіп түсіндіру жұмыстарын сол жерде құрылған штаб арқылы жүргіземіз деген ойдамыз. Жақсы. Серік Мейірханұлы, енді есіңізде болса, өткен жылы жаңа мемлекет басшысының жолдауында мынау халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы жайлы айтылды. Бұл енді маңызды жоба екендігі түсінікті. Сіздің ойыңызды білсек, бұл бағытта қандай жұмыстар атқаруымыз керек? Енді қарапайым халықтың ойында жүрген көкейтесті мәселелерін мемлекет басшылары, президент естімесе ол нәтиже болады деп ойламаймын. Сондықтан да мемлекет басшыларының, елбасының айтқан осы естейтін мемлекет болу керек, тыңдаушы мемлекет болу керек дегенде мен толық қосыламды. Бүгінгі күн оның нәтижесі бар екеніне көзіміз жетті. Себебі елбасы бірнеше мәрте, біздің мемлекеттің президенті бірнеше мәрте шығып үндеу ретінде жалпы былай халыққа жаңағы жолдау ретінде айтқан дүниелері бүгінгі күн 300-ден асып жатыр. Ол мына бұқаралық ақпарат құралдарды, мына жаңалықтарды естіп отырсаң, күнделікті естіп білуге болады. Соның бір керемет нәтижесі мынандай індетпенен бәріміз біргеміз деп, мейлі жәрдемдесу болсын, мейлі жаңағы мына індетке қарсы іс-шаралар өткізуде жұмыла білдік. Мемлекет ести білдік. Ауыз бірлік ынтымақ көрсеткен сияқтымыз. Осының бәрі сол айтылған шаруадардың нәтижесі. Серік Мейірханұлы, енді өзіңіз көп жыл бойы осы мемлекеттік қызмет саласында қызмет жасап келе жатсыз. Тәжірибеңіз өте мол. Қазір осы мынау жетісу адалдық алаңы жобасының негізінде жаңағы мемлекет басшысының жолдауындағы мынау тұжырымдама негізінде мынау әкімдіктерде бір өзгерістер жасап жатыр. Мынау мысалы мектептерде жаңағы мектептің директорын бірінші қабатқа түсіріп жатыр. Кейбір әкімдіктерде анау есіктерін жаңағы ашық жасап
Айнек аркылы ішіндегі мемлекеттік қызмет көрініп тұратындай бір өзгерістер енгізіп жатыр. Қалай ойлайсыз, бұл қаншалықты бір жақсы нәтиже береді? Қандай тың өзгерістер алып келеді бұл салаға? Әлбетте, бұл мынау айтып қана емес, іс жүзінде үлгіретінде міне бізде қызметімізде өзімізге тиісті орнымызда жағалғы бюрократияны былай қойып қойып, ашық алаңдарымыз бар. Әлгі сенім телефоны бар. Керек болса тіпті біздің қасымызға келіп те естіңіздер деген сияқты. Мына Нұр Отан партиясының жағы ұйым арқылы әлгі қабылдау бөлмелерін жасап жатыр. Сөйтіп қазір біздің кезіміздегі мысалы осыдан бір 10-15 жылғы бұрын істеген мемлекеттік қызметкерлерден гөрі қазіргі мемлекеттік қызметкерлердің ашықтығы халыққа былай халықтың үнін еститіні, халық көріп істегендерін көріп жатқандығы ол ілгері басты, мен солай айтар едім. Қазір өйткені демократияны қай түрі болса да жеткілікті осы мынау техника арқылы болсын, тіпті адамдардың сені мынау өздерінің сана сезімі болсын, соған бейімделді. Соның нәтижесі бар, болады деп ойлаймын. Жақсы. Енді қазір мынау енді жаңа технологиялар деп бағана айтып жатырмыз ғой. Серік Мейірханұлы әлеуметтік желіні қолдана ма? Әлеуметтік желі арқылы халықпен байланыста ма? Сол жердегі жаңағы халықтың қоғамдық саяси ахуалын байқап отыра ма? Мен мынау әлеуметтік жүйелердің біразына кірем, өзімде болғам, мен өзімде сол жүйелерде болдым. Бірақ мына кейінгі мынау істеп жүрген қызметімен байланысты ой пікірлер неше түрлі. Қанша айтқанымен бізде адамбыз ғой түрпенде. Футбол туралы неше түрін жазады. Футболды ол халық үшін екен, мемлекет тұрғыда да, дүние жүзінде де бұл керек дүние екенін, сол үшін жасалып жатқан әрекет екенін білмей, неше түрлі өсек, аяң, сондай әңгімелер көп болды да, мен шықтым, оны жасыратын жоқ. Қазір мен өзім әлеуметтік жүйеге кіріп, мейлі қайсысы болсын, қарап, жаңалықтарды естіп, біліп отырамын, ал өзім шығып кеттім ол жүйелерден. Бірақ енді хабарыңыз жалпы бар. Ертелігі сол хабарларын бәрін қарап отырамын. Телефонымда бәрі тұр. Қайсысын қараймын? Интернет арқылы бәрін көріп отырамын. Инстаграм болсын, Твиттер болсын, қайсысы болсын кіремін. Енді сол Инстаграм, Твиттер демекші, сол әлеуметтік желі осы ғаламтор арқылы қазір көп ақпаратты алып отырамыз ғой. Мәселен, осы жемқорлыққа қатысты. Енді бұрыннан білеміз, мынау Қытай сияқты мемлекеттерде жемқорлықпен ұсталған адамдарға өте қатаң шаралар қолданылады. Тіпті қолын кесу мүмкін, өлім жазасына да кесу мүмкін. Ондай мемлекеттер бар әлемде. Осындай қатаң жазамен бұл мәселені шешуге бола ма? Әлде соның бәрібір сол түп тамырына үңілуіміз керек пе? Мен жаңа сөзімді бір жерінде айтып кеттім ғой. Оны үрей арқылы, қорқыту арқылы әрине шешуге болады. Бірақ келешекті ойлайтын болсақ, ұрпағымызды ойлайтын болсақ, оны сана сезім арқылы шешу керек. Егер де мысалы бір отбасын алатын болсақ, әке шешелері қандай үлгі көрсетіп қоғамда мына біздің қазіргі өмірде қандай орын алса, оның ұл қыздар дәл сондай болады дегенге мен сенім мол. Егер де ол үйде де түзде де, егер мысалы әкесі жаңағы табыс ретінде бір көлденең табыс әкеп, бүгін ой міне осындай таптым деп оны балаларға көрсетіп, мәсаған мәсаған деп оны балалар дұрыс қабылдап соған қуанып жататын болса, ертең үйде не көрсең соны жасайды деп ертең ол да соны көреді. Ол жаңағы түгелдей ұрлаған немесе жымқыртқан адамдардың бәрін жауапқа тартты деп айта алмаймыз. Оның көп қой арамызда сондай жасап, бүгін шалқақтап жалғанды жалпағынан басып жүргендер аз емес. Ал енді соған қарайды да кейбіреулер ұйтқып кетеді. Негізінде бұл отбасынан анау бесіктен бастау керек деп ойлаймын. Сондықтан
үрейден көрсө сана сезим аркылы рухани байлыгыбызды, рухани дүйнөбүздү кеңейте келип, түзөгөнүбүз, солай жасаганыбыз дурус болот деп ойлойм. Серик Мирханов, энди хабарыбызды түйүндөсөк, жаңа өзүңүз айтып кеттиңиз, энди азыр мына коронавируска байланыштуу кээбир жумуштар кийинге калып тур. Дегенмен алда кандай жоспарлар бар? Кандай жумуштарды аткарабыз деп жаңагы алдыга коюп отурсуздар? Сонун менен катар көрүлмөнгө айтар талап тилектериңиз болсо? Биздин энди кандай иш-аракетибиз болсо да натыйжеси халык менен бирге чыгат. Ошо халыкка жанашыр беделди, абройлу өмүр көргөн азаматтар менен болот. Сондуктан да мен ошо бүгүн теледидар пайдаланып отуруп биздин мынау мол тажрибеси бар өмүр көргөн азаматтарды биздин катарыбызга кошулуп коомдук уюмдар менен мамлекеттик уюмдар менен жаштар менен ошо иш-чараны бирге жүргүзсөк деген ой. Оган атсалышуу керек. Менимче ички дүйнөсү дайын адамдар, келечегин ойлогон адамдар ал ар бир атана сонун катарына жатат деп ойлойм. Жана ар бир коом кайраткерлери өмүр көргөн осун түшүнүп биздин катарыбызга кошулат деп ойлойм. Ал энди халкыбызга айтатыныбыз келечегин ойлогон ар бир биздин казакстандыктар штаб мүшөсү болмаса да биздин үгүт насихат акпараттык тобумузга кошулуп сонун иш-чараларына жардамчы болот, тилекчи болот деген ойдамын. Сау саламатта эсен амандыкта жолугайык. Рахмет. Жакшы, рахмет ага. Биз де сиздердин эмгектериңизге жемиш тилейбиз, натыйжа жакшы тилейбиз. Бүгүн студиябызга убакыт бөлүп келгениңизге көп-көп рахмет. Рахмет. Кадырменди көрүмөн, биздин кабарыбыз осу менен аякталды. Келеси эфирде жүздөшкөнчө аман сау болуңуздар. Адал болайык, адил болайык.